Сәлем, достар! Бүгін біз Майнкрафттың ішіндегі бір ойынды ойнаймыз. Бұл ойында екі адам болады және бізге паркур проходить керек. Мына жерде мен бірде бастап, ой, паркурды өтіп жатырмын. Давай, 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 былай, давай. Мына жерде сложный блоктар жоқ, мына жерде не такой сложный блоктар просто. Қараңдар, бізде паркур әдемі екен. Мына жерде қандай бұл? Ну, мынау не, посудомойка ма? А, бұл игровой залдар бөлмесі. Ой, қараңдар, мынау игрок до сих пор мына жерде тұр екен. Дальше қайда бару керек? А, артымда тұрды екен, сол үшін мен оны байқамадым. Қайда ол? Ай, ол какой то нубик екен. Оны кішкене күттік, все болды. Енді о, паркур жеп жеңіл болды ғой. Вот уже мен қазір пройду. Вот, все, паркур, бірінші паркур жеп жеңіл болды. Жарайды, екінші ойын басталды. Мына жерде тот же самый игрок па қазір? А, тот же самый карта тағы. Қазір маған, ой, жеп жеңіл болады. Жарайды. Ой, ой, маған, ой, ой, мен уже көп рет құладым. Неге, мен түсінбей жатырмын. Айтқанымды артына қайта қайтарамын. Ой, ой, блин, ол, блин, менде случайно шығып кетті. О, ол уже ана жерде екен. Давай, давай. Блин, мен білмеймін, мен енді почему то заразился. Мен зараза, прошлый игроктан зараза алдым екен, былай ойлаймын мен. Давай, нет, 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 давай, ну давай, давай. Почему мен все время құлап жатырмын? Вот так, вот так, нет, нет, нет. Ол уже қазір бітіреді паркурды. Ну, давай, давай, тезірек, тезірек. Маған оңай болу керек қой. А, блин, давай, давай, давай. Содан кейін мына жерге, блин, ол жеңді. Жарайды, үшінші ойын басталды. Мына жерде уже басқаша, басқа карта және мен игрокты кіріп жатқан жоқпын. Қайда бару керек? А, мына жерге. Все, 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 мен алдында көп затормозил. Енді былай барайық, былай, давай, давай, былай, былай. Ой, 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 мына жерде сложно болады. Фу. Ой, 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 мына жерде жеңіл. Ой, ана жерде мен мына жерде жеңіл деп айтар келдім, бірақ сосын мен айтпадым. Давай, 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 тезірек мына жерге сразу лучше. Қайда? Сосын мына жерге. Мынау да паркур жеп жеңіл. Мына жерде мен өте аз құладым. Қазір мен оны қазір мен оны уже бітіремін. Ал анау игрок қайда? Мен вообще игрокты кірмедім вообще. Мен оны бастағанды кірмедім вообще. Игрок бар ма мына жерде өзі? Қайда бұл игрок, қайда? Блин, фу, құлап кетуге жақын болдым. Давай, давай, уже чекпоинт алдым. Давай, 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 тағы кішкене, давай. Все, мен аяқтадым. Ал анау игрок қайда? Ой, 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 ешқандай урон алған жоқпын мен. Енді тағы бір ойынды ойнайық. О, вот төртінші ойын басталды. Мына жерде өте ну, футбольное поле. Футбол ойнаймыз ба біз? А, жоқ, футбол ойнамаймыз, жаль. Давай, давай. Мен мына жерде мен құлап кеттім. Давай, маған бірінші орын алу керек. Давай, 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 тезірек болшы. Вот так, вот так, эй, о, вот так, это уже нормально. Слизневый блок ана жерде болды. Давай, давай. Мына жерде қалай? Мына жерде не істе? Мына жерде, а, ештеңе. Вот, мен уже қуып жеттім анау игрокты. Давай, давай, давай. Былай, былай. И уже қазір мен аяқтаймын, блин. Мына жерде просто мен өте тез бардым. Мына жерге, блин, соңғы блокта чекпоинтқа құладым. Все, мен точно енді бірінші орын аламын. Вот, ол сол игрок артында. Вот, қазір, қазір. Қайда бұл блок? А, ана жерде. Ой, ана жерде. Қазір, қазір. И мен уже жеңемін. Қараңдар. Қазір, вот. Мен бірінші орын алдым. Ура! Жарайды. Мұнымен мен аяқтаймын. Қарағандарыңызға рахмет. Сау болыңдар.